Хей, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Ерасыл Кейзет. Бүгін біз қалай телефонды қазақша қылып үйретеміз. Мысалға, мына жақта телефон дейді, хабарлар, камера, бұлар енді өзгермеген, сағат, параметрлер ма сондай, калькулятор деп, короче, бәрі қазақша, менің файлдарым, күнтізбе, солай, короче, қалай істейді. Ол үшін бізге самый главный настройкаға кіріп и мына жақтан тауып алайын. А, міне, жалпы басқару. Короче, сіздерде былай тұрмайды. И қазір орыс тілінен көрсетейін сіздерге. Өйстіп, короче, қоясыз. Мысалға, менікі қазір русский болып кетті бәрі. Так, енді настройкадан шығамыз. Міне, қараңыз, языкте, міне, мына жақтан шығамыз. А, міне, и общий настройка дегенді басып, и осыдан языкты басып, қазақ тілін басып, и применить дегенді басып, 1-2 секундтай ма күтеміз, иә, и шыға берсек болады. Вот, міне, телефонымыз қазақша болып кетті. Қазір күте тұрыңыздар. Қосылсын. А, вот, міне, қазақшаға айналды. Қазір загрузка етіліп жатыр. Ха, міне, достар, загрузка етілді. Телефон, хабарлар, сағат, парам, бір бетінен түсінбедім, жалғастырмапты, калькулятор, менің файлдарым, күнтізбе, короче, сондай қазақшаға айналды. Сіздермен болған Ерасыл Кейзет. Сау саламат болыңыздар.